Армысыздар, ардақты ағайындар, дербес арнасында бүгінгі жаңалықтар. Перзент сүйіп тәңіріне тәубе еткенімен бейкүнә сәбилердің кембағал туып, кейде ата-анасының көңіліне қаяу түсіріп жататыны бар. Аймағымызда осындай балаларға арналған мүмкіндігі шектеулі балалардың даму орталығы қызмет көрсетеді. Мүмкіндігі шектеулі балалардың даму орталығында 28 наурыз күні осы орталықта білім алып жатқан 16-дан 17 кембағал балалардың білім алып сауатын ашудағы бір күндігі болды. Даму орталығына алғаш еш қалам ұстауды да білмей келген балалардың қазірде сауатын ашып, хаттану халіне келуі алға қойған мақсатымыз толыққанды орындалмаса да, ойлаған ойымыз біртіндеп болса да жүзеге асып келе жатқанының дәлелі болуда дейді мүмкіндігі шектеулі балалы ата-аналар қоғамының аймақтық төрағасы Ерлан Төңкерұлы. 10 жылға таяу уақытта іс қызмет атқарып, соның нәтижесінде аймағымыздағы кембаға балалардың мүддесін қорғау, оларды білімге баулу және де емдеп дауалау жағынан бірталай қызметтер атқарып келе жатыр. Оған барлықтарыңыз куәсіздер. Ал мұндағы балаларға білім беру біз үшін оңайға соққан жоқ. Көп жылдары осы балаларға қатты дамыту, қандай да бір өзінің жылдамдылығын дамыту барысында біз қызметтеніп, бүгін сол алға қойған мақсатымыздың түбіне жетпесек дағы істеген іс қызметімізде нәтиже шығып, сол балаларымызды тағы да ары қарай мықты білім алуына құштарлығын дамыту үшін біз осы Ым тілі арқылы сауаттарын ашқан мүмкіндігі шектеулі оқушылар тақтаға өздерінің таныған әріптері арқылы сөйлемдер жазып, ата-анасын қуантумен қатар компьютердегі қабілеттерін де көрсетті. Бұл орталықтағы кембағал балалардың сауат ашуындағы ұстаздары қарлығаштың еңбегі зор. Шәкірттерінің сауат ашуына қатты толғанған ұстаз өз ойын толқынысын қысқаша былай жеткізді. Мен өз басым 3-4 жылға жұмыста келемін қазір. Бұл балалардың мектеп Де, оқу жатқан балалардан ерекшеліктер көп, қазір өздеріңіз көресіздер. Сауатын ашқан балаларды қазір тамашалайсыздар. Енді басқа не айтам, балалардың өзі сауатын ашу үшін мен өзі көп еңбектен әртүрлі келу балалар келіп, сауатын ашпай жатып кетіп қалатын да бар. Ата-аналар көп. Өз балам нәрсе оқысын үш деп әкеп сауатын ашқан балаларды қазір өздерім күзде. Мұғалымы әрімін көрсетіп отыр, енді сол диктант жазып жатқан. Сәмилхан ханым, осы мүмкіндігі шектеулі балалар даму орталығында өзіңіздің балаңызды тәрбиеленіп жатыр екен. Сіздің балаңыз алғашқы келгендегіден қарағанда қазір қаншалықты дәрежеде нәтижеге қол жеткізді? Менің балам қазір 16-17 жастар аралығында балам. Осыдан 2009 жылы орын алғаш осы кемтерлер ұйымына кіргізген балам болатын. Ол өздері театрдың астында алғаш орны бірнеше балалар Ұланбатырдан келген адамдар 19 жылын мені мұғылша тілінде үйретті. Содан кейін Пруптау деген кісі қазақша аударған кітаптарды бізге табыс етіп 2011 жылы сол балаларға көп әсер еткізді. Қазір сол мұғалім қарлығаш мұғалім солдың кітаптарды бізге таратып мен сол кездері балаларым қарап жазады, бірақ менің балам екі құлағы да жақсы естімейді, тілі жоқ. Ал жазған жазуды жазып шыдайды, өз атын жазады. Осындай дәрежеге жетті, жақсы, алдында өз тамағын жақсы іше алмайтын, қандай нәрсеге бейім жоқ, сондай бала болады. Қазір енді осы ұйым қазір жақсы болып келе жатыр. Ерлан деген бастық осында әлде де бізге осыны көп қарайды. Жақсы енді балаларымыз осын. Бір уақыт 6 сағат, 8 сағаттайға дейін сабақ үйретеді, тәрді 11 сағатты қой береміз, 5 сағатта 4-ке дейін сабақтарды үйретеді. Балыңыздың компьютерді
жұмыстау қабілет қалай? Компьютер дегенде өз үйде болғанда компьютерін қандай нәрсені кіргізіп алады. Ойын айтады онша қандай бір ойындар болады ғой енді. Оны кіргізіп өзі істеп шығады. Ал әкесіздің бала көзірінетін болады е балалар. Сол көзірдің қай жерде тұрғанын шығарып әкеп беріп тұр. Ал қазір менде қазір компьютерім жоқ бір кезде бана бала. Содан сол ой сана жету мүмкін ғой. Сол қазір ана бар компьютер. Ал анда-санда сабақты жазады. Жазғанда өзі дәл өз ұнымен мұғалім жазған ұнменен өз атын ғана жазды. Ал енді жазған көркем жазулар жазу жақсы. Аймағымызға Улан-Батыр қаласынан сыбайлас жемқорлықпен күрес орнының тергеу іздестіру бөлімінің бастығы Амырбат, алдын ала сақтандыру ағарту бөлімінің бастығы Батотхан, осы бөлімнің қызметкерлері Тербеш, Мүңхчарғыл, Мүңхбайырлар келіп жұмыстап жатыр. Сыбайлас жемқорлықпен күрес орнынан келген аталмыш лауазым иелері наурыздың 29 күні 13 сағатта аймақтық музыкалық драма театрында халық көпшілікпен кездесу өткізді. Бұл кездесуге халық көпшілік өздерінің шешусіз жүрген біршама сауалдарына тиісті мамандардан жауап алды. Халықтың көкейінде жүрген өзекті мәселелердің негізі қазіргі таңда жұмыс іздеушілерге жұмыс беру қиынның қиыны екендігі, жаңа жұмысқа кіру үшін пәре деген пәленің аспандап келе жатқандығы ерекше наразылықпен айтылды. Осыған байланысты халық сауалы мамандарға қойылып, барынша жауап алынуға тырысылды. Мәселенің негізі әр саладағы біраз лауазымдылардың мәнсабын пайдаланып, жұмыстарға жақыны тамыр танысын алып, бармақ басты көз қысты етіп жіберетіндіктері жасырын емес екендігі осы жиындағы қарапайым халықтың қойған сауалдарынан тағы да анық сезіліп тұрды. Хабарымызды денсаулық жаңалықтармен әрі қарай да жалғастырамыз. Көктем мезгілінде ауа райының жылынуына байланысты ауа арқылы таралатын жұқпалы аурулардың етек алуы да молая бастады. Аймағымызда да осы аурулардың көбейіп бара жатқанына өлкеміздің тазалық жағдайы да барынша әсерін тигізіп жатыр. Сондай аурулардың бірі ауа арқылы таралатын менингит ауруы. Менингит ауруы қазір еліміз бен аймағымыз көлемінде қазіргі таңда біршама етек ала бастады. Өткен аптаның статистикалық мәліметі бойынша еліміз көлемінде 10-нан 11 адам осы аурумен ауырып, соның 4-і көз жұмыпты. Дәрігерлік мамандардың айтуынша, бұл аурудың таралуы 4-5 айда күшейетін көрінеді. Сонымен қатар 2013-2014 жылдарда менингит дерті еліміз бен аймағымыз аумағында көптеп таралады деп күтілуіне байланысты, жергілікті жердегі денсаулық орындарына жоғары жақтан осы аурудың алдын алу шаралары жүргізіле бастады. Менингит ауруының белгісі, одан сақтану жолдары, қазіргі таралу жылдамдығы туралы мына сұхбаттан біле аласыздар. Менингит мырза, өзіңізге белгілі, осы көктем мерекесінде, көктем мезгіліне байланысты аймағымызда түрлі аурулардың шығып жатқанында, осыған байланысты жалпысы менингит ауруы қазір аймағымыздағы балалардың арасында, жалпы адамдардың арасында көп кездесіп жатқан сияқты. Осының таралуы жөнінде бір айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер. Барлықтарыңызға бүгіннің сәлемін жолдаймын. Және де осы хабар жүргізіп жатқан кезде мамандыққа байланысты әрбір терминдер орысша немесе монғолша сөз кірісіп кетіп жатса, оны кешіріммен ұғарсыздар. Бүгінгі қазіргі жағдайда еліміз көлемінде менингит ауруы таралып жаңадан шыға бастады. Еліміз көлемінде өткен жетінің хабары бойынша 11 ауру тізімделген, соның 4-і қайтыс болған. Денсаулық сақтау министрлігінен осы туралы бізге жедел хат келген. Онда болғанда менингит ауруының алдын алу, ауру шыққан кезде сақтану және емдеу шараларын қолдану. Және менингит шыққан орынға, сонын менингитпен ауырған адаммен бірге болған адамдарда алдын алу, ауруынан алдын алу деген секілді осындай шаралар жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Өткен аптаның бірінші күні денсаулық сақтау министрлігі және жұқпалы аурулар зерттеу орталығы және 21 аймақтың барлық дәрігерлері, мына жұқпалы аурулардың дәрігерлері біріккен аудио жиналыс деген компьютер арқылы аудио жиналыс өтті. Осы жиналыста көбінде айтылған нәрсе менингит ауруы біріншіде болғанда жаңадан басталып шыға бастады. Бұл жағдайда диагноз ашықталмай тұрған кезде аурулармен араласып кету қаупі бар. Және де тұмау бүгін
ıstışıкты эртең кемжи кокпалар деген кичине салгырт караудан болуп ауру жагдайы асыккан жагдайда жана да будан мурун менин кит ауру жукпал ауруда чыкпаган эмес чыгып турган казиргі бүгүнкү жагдайда чыгып турган менин кит ауруу негизи 4-чү ай 5-чү айга карай элде молайатын сынайы бар ал эки казиргі зерттөө жумуштарына карай багынганда карап караса 2014 жылы осу жукпалы аурудун көбөйүү бир жогорку шегине жетет деген прогноз чыгып тур экен казиргі жагдайы менен осу туурада мен ден соолук сактоо министрлигинен үлкөн иш чаралар уюмдаштырылып жатыр экен бизге берген тапшырмасы осу менингиттин алдын алуу жумуш чараларын уюмдаштыруу менингит ауруу чыккан жагдайда эмдөө жедел ден соолук сактоо министрлигине 24 саат ичинде кабарлау ошо чараларды уюмдаштырып жатырбыз казир бизде биздин аймагыбыздын өзүндө менингит ауруу 2 ауруу чыкты алгачкы диагнозу менингит ауруу болуу мүмкүн деген диагноз коюлуп арнайы зерттөөлөрүн иштеген кезде менингит ауруу экени аныкталды казиргі жаткан ауру сол эки аурудун ден соолугу жакшы энди соңгу экинчи иретке зерттөөдө жанагы менингит ауруунун жукпа немеси микробу денесинен чыккан жок бул денесинен микроб чыкпоо деген сөз жазылуу сатысына келди деген сөз аурунун ден соолугу жаксарды деген жагдайдабыз энди эки ирет жаңы зерттөө алабыз сол экөөндө бирдей жанагы сөрүк деп айтат энди аурудун немеси микробу аныкталмаган жагдайда биз больницадан чыгарабыз деген багыт колдонуп отурбуз менингит аурунун алгы белгилерин айтып өтсөң жанагы жагдайда билбей калып жатат го кээ бир аурулардын асыкынып бара жаткан жанагы салгырттык менен улгайтып алатын жагдайыбыз бар жана эле бул ауру болгондо көбүндө балалардын арасында көп кезигет жанагы оор жагдайларда да үлкөн кишилер аурат казир быйылгы менингиттин казирге чыккан жаш жагдайы менен зерттегенде 0-6 жашка дейинки жана 18 жогору жаштагы адамдар ауырып жатыр деген казиргі жагдайдын кабары бар алгачкы белгилери болгондо тумоо тийген тамак ауырган бас ауырган денеси босаган салгырттаган денесине көбүндө аяк сан эки балтырга ар түрлүү мөлчөрдөгү кичине кызарып терилерине бөрткөн чыгуу деген сыяктуу белгилер менен билинет тез асыкынат ал менингококсемия менингит деген эки түрлүү жагдай менен чыгат бул ауру менингококсемиясында болгондо жанагы денесине кызарып бөртүү белгилери молураак билинет ал менингитинде болгондо желкенин булчуну тартуу кегжүү кусуу жүрөк жумурчагы айнымай жүрөгү айнып бас айланып адамдар кускусу келип кусат го дал олай эмес мында менингиттин эң бир эмеси эрекче белгиси жумурчагы айнымай куса берет ишкен кусат ишкенин кусат деген секилди осундай жагдай билинет жана ал адам денеси тартып жанагы татылып берүү деп айтат го казакча булчундар тартып ушундай жагдайда эсин тануу бир асыкынган жагдайда ушундай жагдайлар билинет алгачында болгондо денеси дирилдөө титиркенүү басы кичине аздап ауырып ауруу одон асыкына берүү молая берүү деген секилди соңунда аурунун басы чыдатпай күчтүү ауырып сосын кийин жанагы кусуу белгилери билинетин болсо дереу дарыгерлерге каралуу керек осу жанагы менингит ауруунун алдын алуу шарттары кандай болот мисалы жанагы менингит ауруна чалдыккан адамдар эмне иштеет экен менингит ауруу өзү болгондо аба менен жугатын ауру мында алдын алуу үчүн күнүнө 2-3 таза аба киргизүү үйгө жанагы сүлгү менен биткен мына баардык үйдөгү үй буюмдарын суулап тазалап туруу тазалыкты жаксартуу аба алмаштырып туруу осындай жагдайда болгондо менингит ауруу менен аурумауга болот бул энди аба менен жугатын эме болгондуктан жана да менингит чыккан жагдайда ауылга
сол ошагына тазартылуу жасалганга дейин көп катнашпау, көпчүлүк жерине бармау, мисалы базарга, көпчүлүк орундарына барадарды өтүп жүрмөө кажет. Онда жаңагы носитель деп айтат. Молча болгондо микроб тегич дейт. Казакча болгондо жаңагы микробту өз денесинде өзү аурмайт, бирок денесинде жаңагы тамагында, бул немесинде, безинде, тамак безинде, ауыз коосунда, мурун коосунда, бездеринде жаңагы микробу сактаулуу жүрөт. Ондай адам дем алганда тыныш жолу менен абага микробун чачат. Ал микроб келесе адамга ден соолугу босаган, алсыздеген сондай адамдын барып жаңагы тыныш жолуна кирген жагдайда бул ауру пайда болгозатын козгоруш болуп дарыйт. Ал анда жаңагы носитель деп турган адамыбыз болгондо өзүндө микроб боло тура, өзү аурмайтын адамдарды соолай айтайын. Сонун барлык дүйнө жүзүндө бүгүн 3-чү айдын 30-ун дарыгерлер күнү болгузуп белгилейт. Бул энди алгач каламай түрдө анестезия дейт го, жансыздандыруу чарасын адам денесине керектенген күнү эсептелинип, бул ары карай дарыгерлер күнү болуп соңку кездерде белгиленип келе жатыр. Дүйнөзүлүк мереке болуп калыпташты. Энди осу мерекени орай барлык дарыгерлер жана дарыгерлердин бунда жумуштап жүргөн семьялары, мурун бизде дарыгерлер болуп жумуштап туруп, азыр зейнеттен алса чыккан барлык дарыгерлерге дарыгер күнүнүн кызуу куттуктарын жолдойм. Казыр аймагыбызда ошо ауру түрү менен 2 жеткинчек сырқаттанып, ауруканада эмдомун алууда. Бул ауру түрү көбүндө балалар арасында жиі кездеседи. 0-6 жаш, 18-ден жогору аралыгындагы жаштарда менингит ауруунун кездесүү калпы жогору. Ошо аурудун алдын алуу максатында күндөлүктү турмуш тиршиликте кандай эмдом жасауга болатындыгы жөнүндөгү дарыгер имамы менен жасалган сухбатта берилетин болады. Бул менингит ауруу жалпысы биздин Улан-Батыр каласында да биылкы жылы көптөп чыгып отур. 10 адам ауырып, ошо 10 адамдын 4-ү 40% азыркы жагдай менен кайтыш болгон. А биздин аймагыбызда да бул аурудан мен 2 адам ауырду. Осуган байланыштуу ден соолук министрлигинин алдын каты келген. Бул катты баардык сумундарга, ауыл жай ооруканаларына барлыгына берип, осуган негизги чараларын колдонуп жумуштап жатырбыз. Азыркы жагы айтып отурсуңар, менингит ауруна аймагыбыздан 2 адам чалдыкты деп. Булардын жас мөлчөрү канчалыкты? Азыркы ауырып жаткан дарежеси кандай? Бул балалар болгонда бирөөгө улан кус сумуну көк көтүл багынан келген, 17 жаштагы малчы бала, экинчиси болгонда ушу мектеп жасынын 18-деги бир ага мектептин баласы, сабакта окуйтун бала. Ушундай 2 бала ауырды. Ошо ауырып жаткан балаларга кандай эмдик, домдук чаралар колдонуп жатырсыздар? Бул балалар сол алгачкы кезинде кирип келген. Бул негизги чыгатын белгилери алгач аура калганда катты бас аурат, тамак аурат, жалпысы бас ауырып, ыстык чыгат, жиі-жиі кусат, ыстыгы кандай бир дарылар берген кезде түшпөйт. Осындай өзгөчөлүк менен алгач негизги белгилери чыга бере келген. Азыркы жагдай менен негизги жагдайлар кем жок жакшы дарыленип жатыр. Жалпы сол балалардын жанагы ауруканага түшкөнүнө канча убакыт болду? Жанагы менингит ауруу менен ауырган балалардын кайтадан жазылгандан кийин келечекте өмүрүнө кандай да бир ден соолугуна калп барбы? Бул балалар сол Наурыздын алдындагы күндөрү 18-19 күндөрү ауруу басталган. Сол Наурыз күндөрү эми ал көк көтүлдүн баласы дегенде жалгасып, улан кусун көк көтүлдүн дарыгерине барып, одан бери карай алып ошо аймактык ооруканага келген. Азыркы жагдай менен ошо балаларда кандай бир калдык калат деп ойломайм, жазылат жакшы. Жалпысы карапайым калктардын ишинде кандай да бир жаш кезинде болсо менингит ауруу менен ауырган жагдайда убакыт өтө келе немесе жасы ийгилеген кезде менингит ауруунун калдыгынын белгилери байкалат экен, сол аркылуу болсо ауруга дуушар болуп жатырбыз деген адамдардын бир сөздөрүн кулагыма чалып жүрөт да, ошо эмнеден айтабыз? Бул ауруу оңой ауруу эмес, аба аркылуу тарайтын өтө жукпалуу ауруу. Мурунку кезде айтатын го, жукпалуу сакталган менингит деп. Осундай ауруу, бул ауруу болгондо үч жол менен тарайт. Биринчи болгондо энди жаңагы ауырган балалардан, ауырган адамдан саа адамга жугат.
экинчиси болгонда тамагы ауырган, кызарган, ангинасы бар, тисин курт чыкпайган ошондой адамдардан тарайт. А үчүнчүсү болгонда мурун тамагы ауырып жүрүп жазылып кеткен. Азыр кандай бир белги жок. Сау адамдар ошо микробун абага таратат. Абада туракты бир 2-3 саат турат дагы, сосон кийин кайтып эденге түшөт. Эденге түшкөндө бул эдендеги микробту дымкыл тазалык менен жакшылап тазалап алмаса, мектеп, бала бакчаларда кайтадан балалар жүгүрүп өткөндө кайтадан абага көтөрүлөт. Абага көтөрүлөт да экинчи бала кайтадан мынадан жукпалы ауруу жуктуруп алат, ошондой кыйындыгы бар. Сондуктан мына мектептерге айтарым, дымкыл тазалыкты туракты жасоо керек. Дымкыл тазалыкты күнүнө 3-тен 4 рет дымкыл тазалык жасоо, 2 саат сайын, ар бир 2 саат сайын 15 мүнөт мына терезелерин ашып аба алмаштырып отуруу, сол балалардын тамагын, баарлык балалардын тамагын жакшылап көрүп, тамагы кызарган, тамагы ириңдеген, тысы ауырган балалар бар болсо, мектеп дарыгерлери жана сол бала бакча дарыгерлери, баарлык аул жай дарыгерлери жүрүп, ошону көрүп, тез арада мынаны сауыктуруу керек. Бул энди прогноз боюнча биздин жогорку жактан айтып отурганы 2013-2014 жылда мына менингит ауру өтө көп деп чыгатын прогноз бар, ар карай үстүп жобалап отур. Сондуктан ар бир адам, ар бир ата, ана, үлкөн кишилер, бул энди тек гана бала ауырмайт, көбүнесе энди Улан-Батырда болгондо 1-ден 4 жаштын балалары ауырып жатыр азыркы жагдай менен. Көбү кайтыш болуп кеткен балалар өтө усак, кичкене балалар. Ал биздегидер болгондо мектеп жашынын 17-18 жаштын балалары болуп жатыр, кичкене эресек балалар. Ал буну болгондо тек гана баладан балага жукпайт, таратуучу болгондо зангинасы бар тамак ауырган адамдар өтө сактануу керек. Баардык үлкөн адам болсо дагы мына тамактарын чайуу керек. Ал бул тамагын чайган тагы айта кетейин, энди өзүндөгү бар нерселер менен бар дүйнөлөрдү күндөлүктө өмүрдө керектенетиндерди алып чайуу керек. Биринчи анда 4-тен 5 чиркек усак кумус сармис деп айтат го. Ошо сармисти кайнаган 500 грамм сууга усактап алып салып, ысык сууга салып, содон бир 5 мүнөттөн кийин чайууга болот. Мында туракты баладарыңызды таңертең түштө кешке тамагын чайып үйрөтүү керек. Ал экинчи туз эртиндиси дейт. Туз эртиндиси дегенибиз сол 100 грамм сууга бир кичкене калак менен бир калак 5%'ın туз эртиндиси деген осу. Салып жиберип, бир мүнөттөн кийин чайууга болот. Ал сода эртиндиси 2%'ın сода эртиндиси деп отуруп, бул болгонда сол 100 грамм сууга жаңагы кичкене калактын жартысы менен салып, сонда 2% болот. Ошону салып жиберип, балаларыңызды туракты сол кезинде дайындоого болот, дайындап коюуга болот. Таңертең түштө кешке балаларыңыздын тамагын туракты чайгызып отурсаңыздар, будан бул менингиттен сактанууга болот. Назарларыңызда спорт жаңалыктары. Аймагымызда батыс 5 аймакты камтыган үлкөн тайкондолук олимпиада жүрүлүп жатыр. Бул олимпиадага Ковда Обса аймактарынан барлыгы 80 спортчу катышууда. Мында 6 жашар баладан бастап үлкөн спорт шеберлерине дейин катышып, олимпиада жогору дарежеде жүрүлүп жатыр. Бул жарыс батыс зоналык 9-чу олимпиада болуу менен катар, тикелей аймак акимы иш башкаруу оруна, спорт дене шынуктуруу оруна, бала жана отбасы дамуу уюму жана Мустафа спорттук клубтун колдоо менен өтүп жатыр. 80 спортчу арасындагы эң жасы кичинтайы 6 жашар спортчу. Осындай жаштарыбыздын спортко деген кызыгуучулугу жылдан-жылга артылып келе жаткандыгы кубантарлык жагдай. Салауаттуу өмүр салтын сактаудагы спорттук бәсекелерге катышуучуларга жогору бийликтен ар кашан колдоо көрсөтүлүп турса, спортчуларыбыздын да талабы таскындай берери анык. Эндеше спортчуларыбызга сәттилик. Биз ошо Өлгө калаасына батыс 5 аймактык бәсеке жүргүзүп жатабыз. Батыс 5 аймактын ошо мен 9-чу рет жүргүзүлүп отур. Бул бәсекеге биздин Запкын аймагынан, Кобдадан, Ус аймагынан спортчулар кеп катышып жатат. Бардыгы 86 спортчулардын касында жүргүзүлүп жатат. Негизинен жарысыбыз таңертең 9:00 башталган. Тартымда жакшы жүрүлүп жатыр. Балалардын дарежелери өтө жогору жана да ошо бәсекеге узактан келген жана да биздин өз аймагыбыздын ичинде көптөгөн клубтар бар. Мисалы айта кетсек, жанагы Делюн клубубуз бар, бокс клубубуз бар, карате клубубуз дегендер балаларыбыз катышып, бәсекелерде катышып, энди жакшы жүрүлүп жатыр.
Жалпы сайыска катышуучулардын дайындыгы кандай дарежеде эсептелет? Негизи биз осы сайыска 1 жылдай дайындалганбыз. Биздин жигиттер мен жана өздөрүңүз көргөн боласыздар, алгачкы жеңиштерин алып жатыр. Өтө жакшы. Биздин энди эң башкы карсыластарыбыз Упса аймагынан келген спортчуларыбыз биздин башкы карсыластарыбыз болуп тур. Окистер жерде көп дайындалган, өз жерлерине көптөгөн бәсеке жүргүзгөн, дайындыктары негизи мыкты экен окистердин. Жана да негизги уюмдаштыруучулар бул сайысты уюмдаштырууга кол салган адамдар жөнүндө айта кетсеңиз. Бул сайыста эң эле аймак әкімшілігінен демеу көрсетіп, ұйымдастыру жағына көп қолдау көрсетті. Және де балалар ұйымы бар, спорт комитеті бар, спорт комитеті, сонда өзіміздің ата-аналар, және де жедел фото студиясы көп қолдау көрсетіп бізге осыны ұйымдастырып отыр. Негізі бұл әрине батыс аймақтық бәсеке болғандықтан ол жалғыз бір ұйымның жасайтын нәрсесі емес. Бұған болып, мысалы, үкімет болып, спорт әкімшілігі болып, балалар ұйымы болып атсалысып жатқанда өте қуанышты. Бұл болса да біздің жаңағы спортымыздың дамып келе жатқаны, аймағымыздың намысын бермеу үшін ұйымдастырып жатқандықтан осы жолғы бәсекелеріміз өте жақсы жүріп жатыр деп ойлап отырмын. Мана тәмірсін еттен хөрінің күні бәсекелеріміз. Ерін ол ең тенцеңді хер отан бәсекелеріміз кейбі? Ерін тәмірші өгіт көл сайқы құқсаны бәңгір білтікілді өншіпті. Темірші өрін тоқтуыл білтікілді. Жамана өкті жүрін күйді сайыны қарсына сұрбатықтыны қоруын сарапсын білтікілді өкті. Тасырылды көп. Одай үмәділері ішінен екетін өзөөл бәрі тұлған адалары басы өгізілі яқтышы болды. Одай үмәділері арғы дерін ол тәмірші өді хер сайын білтікілді бәрі. Ерін Улан Батыр отолжо улс аврыкчы байрын ямар нэгэн том том төмчөнүп гүрүн мана барын үсүн тамгыс хамгийн сайн байд шүү дээ. Өрсөлдөнт орох чадвартай а тодорхой хэмжээнийхээ өөрсдөө хийх юмда техник ур чадвар сайтай зөргөт ийм тамгыстэй байдаг. За ингээ та бүхэн тэмцэнэс чинь амжилт хүсье. За маш их баярлалаа. Ингээд бас энэ телевиз үзэж байгаа энэ Баян Улгийн аймгийнхаа нийт ард түмэн хөдөлмөрчд бас энэ өдрийн мэндийг хүргье. Бискэд аяч ал ингээд агай болсон байна. Бид ховдоос баг тамирчтай бүрэн бүрэлдэхүүнээр навчирсан байгаа. Хэдэн хүний бүрэлдэхүүнтэй баг тэр юм? Бид 23 хүний баг бүрэлдэхүүнтэй ирсэн байгаа Ховд аймгаас маань. Насны хувьд? Насны хувьд хамгийн бага нас нь 19 настай хүүхд байгаа. Хамгийн бага нь манай Ховд аймгаас ирсэн хүүхдүүд маань. Усаас Ус аймгаас одоо 6 настай хүүхд ирсэн байна. Ас 20 кг инжинд. Тэг. Өнөөдөр энэ тэмцээнд хамгийн бага нь хэдэн настай хүүхд тэмцээд байна? Хамгийн бага нь одоо ерөнхийдөө тавтаа хүүхдүүд л орж байна да. Ер нь бол хэр сонирхолтой болж байгаа тэмцээн. Тэмцээн нэр сонирхолтой болж эхэж байна. Өнөөдрийн дур ширхэгтээ сонирхолтой өрсөлдөөнтэй болно гэдэг итгэж байна. Ер нь бол за баярлалаа. Ертең 30-шы наурыз халықаралық дәрігерлер мерекесі. Олай болса аймағымыздағы барлық дәрігерлер атаулыны мерекелермен құттықтаймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Дербес арнасының кезекті жаңалығында кездескенше аман сау болыңыздар.